Сәлем достар, сіздермен бүгін біз Алиям, Мерей. Және де біздің жаңа видеоға қош келдіңіздер. Біз бүгін сіздермен бірге кукинг видеосын түсіретін боламыз. Бұл жай ғана кукинг видеосы болмайды, бұл сонымен қатар кукинг плюс сұрақ-жауап видеосы болады. Біз сіздерге инстаграмға история салған болатынбыз, сұрақтарыңызды тастап кетсіздер деп, және де сіздер көптеген сұрақтар қойдыңыздар, және де бүгінгі видеода біз қызықты сұрақтарыңызға жауап береміз. Бұндай видео арнамызда бірінші рет емес, біз өзіміздің 100 подписчик кезімізде тағы да бір осындай кукинг видеосын түсірген болатынбыз. Ол кезде біз бірге бір тату жасаған болатынбыз, және ол видео сіздерге қатты ұнаған. Сол себептен тағы да осындай видео қабыл алдыңыздар. Бұл видеода сіздерге ұнайды деген ойдамыз, сол себептен бізге лайктарыңызды басып, өз пікіріңізді комментарияға тастап кетіңіздер. Ал енді бірге кукинг жасаймыз, және де сұрақтарыңызға инстаграм арқылы жауап беріп отыратын боламыз. Ал давайте видеоны бастаймыз. Бүгін біз сіздермен бірге трайфл жасайтын боламыз. Трайфл деген тәттіні өздеріңіз білетін шығарсыздар, десертті. Алдында бенто торт жасады, оны жасап қойғаннан кейін тағы да жасамаймыз деп. Бұл жолы біз мерекеміз бенто торт жасаймыз. Емес. Ой, мынау зауық уже істеді ғой енді. Қазір біз енді трайфлға осындай ыдыстарын алған болатынбыз. Ингредиенттердің барлығы любой нәрсе жасауға болады. Давайте бізге не керек екенін қазір сіздерге айтатын боламыз, потом барып жасаймыз. Бізге ұн, жұмыртқалар, қант, какао, шоколад и разрыхитель қажет болады. Бұл заттар бізге тек қана тестосына керек болады, яғни бисквитке, ал біз кремге басқа заттар алған болатынбыз. Ең алдымен оңай жолмен бисквитін дайындаймыз. Қазір шоколадный бисквит болу керек бізде. Мынау шоколад та керек емес, бұл бізде глазурна ең соңғы, бізде шарп осы шоколад. Ал енді біз қазір осы ингредиенттер бойынша жасаймыз. Бізбен бірге жасап отырыңыздар, если трайфл жасағымыз келсе, біздің рецепті алсаңыздар да болады. Біз еще параллельно осымен қатар сұрақтарды айтып отырамыз, және де соған жауап береміз. Видеоның соңына дейін қараңыздар, қызықты болатынына сенімдіміз. Қазір енді біз кукингті бастамай тұрып, мен шашымды жинап алатын боламын, потому что шаш түсіп кетпеу керек, сол себептен шашымызды міндетті түрде жинап аламыз. Сосын сіздерден хейт кетеді. Если шаштарды жинамайсыздар. Біз мінекей блендер алдық. Мынау бізде Ажардың лопаткасы. Привет, Ажар! Ал ендеше біз бастайық кукингімізді. Бізге ең бірінші осы ыдысымызға 3 жұмыртқаны керекпіз. Мен сұрақтарды оқып үйренді уже. Ал бізде қазір сұрақтарыңызды таңдап оқитын боламыз, және де жауап береміз. Келесі кезекте бізде қант, 100 грамм қант қосамыз. Қараңыздар, сіздер деген қанша сұрақ қойдыңыздар, осының барлығын енді жауап бере алмаймыз әрине, но көбісіне жауап береміз. Ал бірінші сұрақ бізде, бизнес ашқыларың келеді ма, және де қандай дейді? Бизнес. Бизнес негізі біз бұрында аштық қой әлі. Біз негізі бұрында опыт болған бізде. Өздеріңіз білесіздер ма, білмейсіздер ма, біз короче украшение магазин ашқан болатынбыз, және де ол жақта біз бисермен заттар жасап сатқан болатынбыз. Негізі біз әлі екеуміздің екінші кітабымыз, және де андай ол бизнеске біз андай көңіл бөлмедік, тұрақты қарамадық, сол себептен оны тастап кеттік. Бірақ та негізі біз кезінде жазда вроде жазда біз ашқан болатынбыз, бисерден жасалатын украшениялар как раз ол кезде хит болып жатқан, и бізден көп салатын, бірақ кәдімгідей негізі болатын табыс одан. Но біз еріндік и особо оған біз ол бизнесіміз кішігірім бизнес қой, енді қатты особо бизнес емес, ол кішігірім бизнесіміз жақсы дамып жатқан еді. Біз кәдімгідей заказдар келетін, жасап соны сататынбыз, но біз мерекеміз особо оған көңіл бөлмейтінбіз и оған былай серьезно қарамадық та мерекеміз, сол себепті біз оны тастап кеттік. Негізі ары қарай дамытқанда вообще күшті кетер еді, но біз еріндік. Ойлаймыз болашақта может тағы да бастармыз бір үлкенірек кішкене сондай проекті, бизнесті ашып, енді болашақта көрер жатармыз. Осы сұраққа жауап бердік. Енді сіздердің өте көп сұрайтын бір сұрақтарыңызға жауап берейік. Ол бізде қыстаулай. Оған дейін мен қант уже қойдым мына жаққа. Қазір енді бізде миксер миксерлеу керек. Мерейсіне сұрақта да мен миксерлей бермеймін. Ал кеттік. Ал давайте мен сұрақты қойып бастайым. Ең бірінші сұрағымыз бізде, 9-дан кейін Мерей қайда барасың, қандай профессия таңдайсың? Біз деген 9-дан кейін кетеміз ба деп қанша ойландық, және де қандай шешімге келдік? Мен деген 9-дан кейін кеткім келмейді, негізі білмеймін, тек қана қазақтарда ондай қалыптасқан ба. Короче, 9-дан кетсең андай высше образование ала алмайсың да, орташа образование алып қаласың, сол себептен жұмысқа кіре алмайсың деген проблемалар көп болады дейді. 9-дан кетуге өзімнің желанием жоқ,
Сосетте он деген қаламын. Профессия жайында мен әл білмеймін. Профессияда 3-4 мамандық бар. Қарастырып жатқан соның бірі дизайнер мамандығы. Я мен суретті сағанды ұнатам деп айтпаймын, но жақсы саламын. Және де соған балансы дизайнерлікті таңдайын ба деп отырмын. Және де екіншісі стюардесса мамандығы. Ол стюардесса мамандығын өздеріңіз білесіздер. Оны прямандай профессия ретінде 3-4 жыл оқып есінесің. Сразу курспен түсіп кетесің сол себептен. Енді ол на выбор болып тұр ғой, короче. Еще мен хирург болғым келеді. Хирург прям арманым. Иә, мен хирург. Білмеймін, өте қатты ұнайды. Адамның бар прямандай ішқұрысын бүйтіп тазалап ну короче адамдарға көмектесіп күшті ғой биохим таңдағым келмейді ұбт-дан қазір мен болсам ұндарды араластырайын деп жатырмын сухой ингредиенттерді ұнды салдым қазір 70 грамм енді какао и разрыхитель сөйтіп уже бисквитімізді дайындай береміз сіздердің сұрақтарыңызға толықтай жауап береміз деп ойлаймын енді көреміз болашақта не болатынын мүмкін 9-а кетіп қалып тағы да енді оның барлығын сіздер бізбен бірге бұйырса көріп отырасыздар келесі сұрақ бізде алия ұбт дайындығыңыз қалай қиын ба қорқыныш бар ма деген қазір кездегі актуальный сұрақтардың бірі мен үшін себебі осы сұрақты көбісі қояды әсіресе сіздердің араларыңызда көбісі қояды маған стористе неге көрінбейсің деген сұрақтарда жиі кездеседі себебі менде осы жылы 10-ші класс болғандықтан мен ұбт тапсырамын енді осы жылы менде дайындық былайша айтқанда жақсы негізі осы жылы басқа мектепке көшіп кеткен болатын өздеріңіз білетіндей 125 хайскулына көшіп кеттім қазір сонда оқып жатырмын ол жақта тек қана ұбт-ның 5 пәнін ғана дайындайды сол себепті мен сол жаққа көшкен болатынмын және де қазір сол жерде дайындық үстіндемін мынай курс анау мынау дегендерді алған жоқпын потому что оның өзі платный болғандықтан сол жақтың өзі курс қой как бы сол себепті мен дайындығым былайша айтқанда жақсы неге есеп шығарып 100 есеп 150 есеп шығарамыз ғой білесіздер ма и қиын ба қорқыныш бар ма дейді негізі қиын дегенде если дайындалсаң тұрақты түрде онда особо қиындық болмайды себебі біз басынан бастап өткен параграфтарды қайталап жатырмыз басы оңайда но соңына келгенде уже қинала бастайсың қанша жерден қиналсаң да нәтижесі болса ол өте жақсы болады қорқыныш туралы айтатын болсам менде ну данный момент менде қорқыныш жоқ мтге негізі уже 1.5 айдай қалды маған январскийге менде особо қорқыныш болып тұрған жоқ может быть жақындағанда қорқатын шығармын енді бірақтан әзірге барлығы нормально все біз мына жаққа барлығын қостық енді бұларды не істейміз ситамен бүйтіп өткізу керек сита ситочка мінекей бізде ситамыз және де қазір осыны біз жай жайден қосатын боламыз прям күшті болып тұр иә иісі күшті сіздерге негізі мен ұбт дайындығым жайында қалай болып жатыр не істеп жатырмын соның барлығы қызық па егер де қызық болса сіздерге көмек керек болса көмек дегенде менің өзімнің жеке қазір бастан кешіп жатқан ситуацияларым қызық болса онда жазып кетіңіздер комментарияға если бұндай тема сіздерге қызық болып жатса мен видео түсіретін боламын арнайы соған стади влог может быть если сіздерге әрине қызық болса сол себепті міндетті түрде комментарияға жазыңыздар тағы да осыған байланысты сабаққа байланысты сұрақ физмат қалай ұнап жатыр ма менің бағытым физмат кім біледі кім білмейді мамандығым әлі айтпаймын мамандығым не болатынын кейінірек көретін боласыздар білетін боласыздар но интрига но физмат таңдап жатырмын былай маған ұнайды потому что мен физикадан жақсымын өзім физика күшті болып жатыр да менде маған ұнап жатыр әзірге сіздерге дегендей болды уже соны таңдап қаламын келесі бізде лопатаны саламыз және де осылай шешім жасаймыз еще алия ауырып қалды кішкене ауырып қалдым мен негізі азында вообще хуже болғанмын қазір кішкене тәуір болған түрім бұл видео түсіру керек дедік та нормально болып қазір видео түсіріп жатырмыз и бізде дайын тестамыз все біз деген бірнеше сұрақтарға жауап беріп осы тестамызды жасап тастадық тестамызды андайларға құйып жасаймыз біз мына дастархан үстін кішкене жөндедік енді қазір тестамызды мынаның ішіне құятын боламыз бүгінде мандарин жейтін боламыз қазір сіздерге дайын сұрақтарға жауап береміз ең көп қоятын сұрақтарыңыз примерно бір 90%-ларыңыз қойып шыққан шығар осы сұрақты ал біздің папамыз бар ма құдайға шүкір ата анамыз бар әкеміз де анамыз да просто егер де андай камераға түспесе сіздер уже жоқ деп ойлайсыздар да кейбір адамдар камераны ұнатады кейбіреулер ұнатпайды менде үлкен кісілер болғандықтан если түскісі келмесе біз қинамаймыз кім түскісі келеді сол түседі кім түскісі келмейді түспейді маманы біз камерада көрсеткен кезде мамаға бәрібір былай отыра береді негізі видео түсіруге қарсы емес әкеміз просто түрін көрсеткісі келмейді камераға түскісі келмейтіндер де болады көбісі
сол себепті біз камераға енді түсіре бермейміз ғой барлығын түсірмедесе түсірмейміз дегенде сол себепті апамызды көбісі вообще көрсетпейміз негізі хата сіздер көрсетпегендіктен ойлайсыздар ох деп негізі ондай емес пергаментті алдық қазір енді осылай жаямыз и біздің осы дайындаған тестамызды бисквитімізді қазір осы жаққа қоятын боламыз тағы да бір сұрақтарыңызға жауап беріп кетейік енді біз еще өзімізге керек болса мынадай неше алып алдық біздің келесі сұрағымыз блогер болуға қалай шешім таңдадыңыздар блогерлік іс қиын әлде оңай беріле ма дейді негізі көп ойлайды блогер болу оңай инста блогер болу оңай просто бүйтіп историс аласың бүйтіп түсіре саласың тео сала саласың деп ақша таба бересің үйде отырып камера өйстіп қойып қойып былай жасап потом барып сала саласың деп мүлдем ондай емес өте қиын бұл жұмыс негізі біз кішкентай кезімізде бұл блогерлік шешімімізді қабылдаған болатынбыз ақша табамыз былай танымал болып кетеміз деп вообще ойламадық шүкір осындай болып жатырмыз блогерлік ісі туралы сол оны түсіре салып одан кейін монтаждайсың уақыт кетеді монтаждауға негізі монтаждау қызық та былай но енді өздеріңіз ойлаңыздаршы кішкентай кезден бастап қазірге дейін күнделікті аптасына екі рет па видео түсіреміз соның бәрін монтаждап отыру негізі андай кейбір кезде шаршап жүретін іс болады да любой адамда болатын шығар ол шаршап жүретін бір істі жасай берсең вот сондай болады кейбір кезде иә но өзіміздің еңбегіміздің және сіздердің поддержкаларыңыз арқылы біраз нәрсеге жетіп жатырмыз сол себепті негізгісі ол еңбектену біз уже барлық скриндаған сұрақтарымызға жауап беріп қойыптық сол себептен қайтып инстаграмға кіру керек енді көп жауап бермейміз көп жауап бермейміз деп пока сұраққа жауап беріп жатырмыз біз қазір ғана мынау тестаны ойбай тестаның барлығын жайып құйдық қазір енді осыны пешке салатын боламыз және де 180 градуста қыздырып пісіретін боламыз бисквит кішкене жұмсақ болып кәдімгідей піскеннен кейін аламыз ал оған дейін мереке екеуміз не істейміз видео монтажда тұрамыз жоқ крем жасаймыз ғой крем жасаймыз ал давайте мынаны пешке саламыз енді біз бисквитіміз дайын болғанша қазір крем дайындайтын боламыз самый главный бізге ол үшін сливки қажет болады және де творожный осындай алияның өз рецепті бар сол рецептпен жасайтын боламыз қазір ең алдымен біз творожный сырды ыдысымызға саламыз а еще сіздерге бір әңгіме айтып отырайын енді короче мен деген осы аптада болып қалды ғой сосын дорама деген жерге жатып алдым прям білмеймін күнде түні күні көретін болып кеттім сол нәрсені из-за этого мен күнде сол дораманың ішінде боламын да и ешкіммен сөйлеспейді кеттім сондай болып кеттім короче дорама деген өте қызық екен біз 24 сағат бір бөлмеде деген видео түсірген болатынбыз егер көрмесеңіздер описанияға тастап кетеміз әрине өте қызық видео шыққан ол видеода вот сол видеода өмірімде бірінші рет дорама бастадым но ол маған қызық болып көрді да басында мен қазіргі таңда 4 дорама көрдім осы бір аптаның ішінде примерно біз негізі мерекеміз өңкей американский турецкий сериалдарды көретінбіз да и ойлайтынбыз дорама вообще көрмейміз дорама деген ол вообще не в нашем стиле деп ойлайтынбыз ғой қайдағы мерей уже дорама көріп кеткен дорамаға кіріп кетті мерей ал бірінші творожный сырды жақсылап дегенде кішкене ғана 5 минут па 2 минут па даже 1 минут па даже все творожный сырды кішкене блендерлеп алдық енді бізде сливки сонымен мен бірінші дорамам потомки солнце болды менің екі подругам да дорамаларға жатып алған қыздар сол себептен олар маған ең күштілерін айтты біріншісі сол потомки солнце болды өте қатты ұнады потом что случилось с секретарем ким ба біз сондай бір болды үшіншісі силачка добун сун ба қалай аттары қалай еді қате айтып жатқан жоқпын деп ойлаймын енді и қазір көріп жүрген мен дух миром ба иә аттарын айтпай ақ қойшы жоқ мен айту керекпін сондай пікірді көрдім біздің келесі сұрағымыз хейтерлерге не айтасыздар хейтерлерге не айтасыңдар иә ештеңе айтқым да келмейді негізі біз хейтерлерге жауап бермейміз да ғой иә хейтерлерге особо мән бермейміз басында болатын конечно кәдімгідей хейтерлердің сөздеріне қарап сөйтетін кездеріміз но кейін уже бізде біраз опыт жиналып қалды ғой ол бойынша енді вообще қарамаймыз олардың сообщенияларына прям қарайсың да олардың сообщенияларына не үшін жазды вообще деп ойлайсың ба білмеймін өздерімен өздері недовольный адамдар ғой мен вообще түсінбейміз олардың жандерін дүниелері ішіндегі не болып жатқандарын қандай адам бүйтіп отырады да потом ұнамай қалады уақытын құртып сол адамға бүйтіп жаман заттар айтып жаман болса просто мысалы қасындағы адаммен обсуждать етеді оны или өзің бүйтіп айт типа мынау не бәле деген сияқты ше но потом былай кетіп қалу деген жоқ сразу барып ішіне кіріп комментарий жазып иә если ұнамай ма мысалы бізде де ұнамайтын нәрсе болса әшейін қарамай өтіп кетесің ғой сол ғой бүйтіп сразу білесің жауап бермейсің да ештеңе жазбайсың да ғой қарамайсың ғой кетіп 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 қаламыз
бізде крем дайын. Қант қосыпсыз ба әлде? Қазір енді біз қант қосамыз болған. Негізі сахарлы пудра болды керек еді, но бізде сахарлы пудра алуды ұмытып кеттік. Оның орнына қант. Біз сразу көп қоспыз. Қант керек сақты. Қант керек сақты. Қортындылай келе, біз хейтерлерге жауап бермейміз, но подписчиктерімізге әрине тұрсамыз. Жазған күшті сөздеріңізге, жол сөздеріңізге барлықтарыңызға рахмет айтып, смайлықтай жүре отырамыз, сөздеріңізге көрін шығарсыздар. Ал енді біздегі крем дайын болды, прям күшті олып шықты. Енді біздің бисквитіміз піскені күтеміз. Бисквит дайын болғаннан кейін, біз уже ең қызықты моментінен трайфлдың жинауына келеміз. Ал біздің бисквитіміз дайын. Осындай болып сіздерде. Бізде нақты проблема. Бисквит пісті ма, піспеді ма, түсінбей жатырмыз. Піспеген ғой бисквит. Жүрсе алып шықтың ғой ба? Бізде дайын болды. Табалетта. Бізде еще осындай күшті стаканчиктер бар. Осыларға жасайтын боламыз. Ал давайте, бірінші біздің тайфлымызды жасаймыз. Ең алдымен осылай кубиктап, кеті кішкентай қылып, ішінен саламыз. Бұл жақта солай-солаймен болады, иә? Осы тайфл деген жер өткен жылы ма, жаман хит болып еді. Бәрі жасап шығады. Бізде сол кезде бірінші жасап көрген боламыз. Неге бізде осылай ортасына дейін. Сонымен біз қазір өзіміздің өте күшті кремімізді алып, төбесіне осылай жасаймыз. Қараңыздар, былай-былай жаямыз. Крем прям күшті болып шыққан ғой. Орталарына біз банан салып жүреміз ба? Бізде қазір фруктылар бар. Бірнеше мандарин, банан, алма и қазір любойынан саламыз. Неге менде осындай слой болды. Менде де қараңыздар қандай болып шықты. Бананның бір шетін ашамыз. И на месте біз бананды тураймыз. Ортасына начинка ретінде. Мә прям күшті болайын деп тұр. Маған бананмен жасалғандар әсіресе ұнайды бар ғой, күшті болады. Алия бізде сұрағыз дегенше, мен қазір осылай жасадым. Енді төбесін тағы да осы кремімізбен жауып шығамыз. Үйінде нешеусіздер дейді? Біз үйде үшеуміз. Үшеуміз дегенде. Үшеуміз негізі мен, Мерей и сестренкамыз Ханзада бар, білетін шығарсыздар өздеріңізде. Сонымен мама, папа. Жаңа жылдық влог күтеміз дейді. Скоро уже жаңа жыл келе жатыр. Жай, представляете, 2023 жыл болады. Мен еще 11-ші класс аяқтаймын, универге түсемін. Маған қараңыздар, беті идеально, прям күшті қылып жасадым. Біз қазір шоколадты ертеміз, Қазақстан шоколадын алдық біз. Және де біз төбесіне шоколад қылып құямыз. Сол кезде вообще келесі трайфлдарды жасаймыз. Неке бізде уже үшіншісі дайын болып қалды. Менің мінекей екі жасаған трайфлым бітті, мына маған екіншісі. Кейін қазір осы шоколадты ерітетін боламыз. Ал енді біз қазір шоколадный глазурь жасайтын боламыз. Оған бізге осы ыдыс керек. Бізде бізге шоколад керек. Біз Қазақстан шоколадын алдық. Қазір бәрін бөретін боламыз осылай. Кішкентай біз сүт қосамыз. Сүт уже ысып жатыр, сол себептен шоколадтарымызды осылай қосатын боламыз. Бұны араластыру керек. Біз уже бір трайфлымызды дайындап холодильникке салып қойдық. Енді осы үшеуі қалған болатын. Қазір осылардың бетіне шоколадтарды құямыз. Условно, это там нас. Все, короче, конечно, не идеально, но жететін нормально бізге. Бұлардың беттерін дайын болғаннан кейін еще сәндейміз. Қазір кішкене холодильникке салып алу керек. Трайфлдарымыз дайын, енді холодильникке саламыз. Ал бізде трайфлдарымыз дайын, біз қазір оларды жемейміз. Бірінші сәндейміз, потом барып жейтін боламыз. Сәндеуге біз мандаринді алдық. За кадром қаншауын жедік уже. Енді қалғандарымен сәндейтін боламыз. Бізде осы кішкентай мандариндер. Мен мандариндарды көп қостым деп тұрған жоқ, потому что мандариндар кислый. Менің қараңыздар қандай болды? Менің қараңыздар қандай болды? Неге мен қосын алып тұр? Ал енді давайте дәмін көреміз. Бізде ең соңғы момент, бізде ауыз сию. Финальный моментке келдік. Ол бізде жасаған трайфлдарымызды сіздермен бірге дәмдерін көретін боламыз. Давайте, мен уже алды. Батырған өзі прям күшті. Трайфл көрмеген адам сияқты еді. Крем көп көрген сияқты. Банандар. Банан вообще күшті. Шоколад бәрі прям күшті болып тұр ғой. Маған прям қатты ұнап тұр, дәмі деген соусқа прям өлтіріп жасаптық. Күшті прям.
Бала жоқ шықты. 10-нан 10 балы. Сіздерге бұл видеоны тен ойдамыз. Бізбен бірге жасаған кукингтерің жөнінде сұрақтарға жауап бергендеріміз ұнаса міндетті түрде видеоға лайктарыңызды қойыңыздар. Өз пікіріңізді комментарияға білдіріп, және біздің арнамызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгін біз сіздердің көп қоятын сұрақтарыңызға жауап бердік, және қызықты етіп, осындай бірге кукинг жасаған болатынбыз, сол себепті видео ұнады деген ойдамыз. Біздің инстаграмымызға да тіркеуді ұмытпаңыздар. Сіздер алдын ала біліп отырасыздар, қандай видео шығатын, және осындай сұрақ жауапты сіздер қалдырмай көре аласыздар. Сіздермен бірге боламыз, Әлия. Ири. Келесі видеода жолыққанша. Пока-пока.